Асқар дейді, осы орыс шебінен 443 адам тұтқынға алған. 19-шы ғасырдың 30-шы жылдарының ортасынан бастап Жоламан батыр Кенесары Қасымұлы жасағымен бірігіп Ресей империясының отаршыл саясатына қарсы күрес жүргізеді. Бұл екі көтеріліс ошағының бірігуі отан тарихында алғаш рет орын алған құбылыстардың бірі еді. Жоламан мен Кенесары ұлының 1838-40 жылдары табан тіресе отырып, күрескендігі жөніндегі мәліметтер кездеседі. Яғни Кенесарыны, мен Жоламанды жас жағымнан алып қарастын болсақ, Жоламан әлде қайда Кенесарыдан үлкен болатын, оны айқы құжаттары да дәлелдейді. Яғни бұл кезде Жоламан Тіленшілі 19-шы ғасырдың 40-шы жылдары 50 жастың кеңішінде екендігін көрсетуге болады. Көтерілістің басшылары Жоламан батыр, Жаналы мен Құттыбас батырлар, Адай Сүйінқара батыр, Асау батыр, бұлардың барлығы уақытша сол көтеріліс болған өңірлерді уақытша тастап, бұлар Үстірт жағына кетеді, Үстіртке. Сол жерде Хиуа хандығымен бұлар байланысқа шығады, Хиуа хандығымен. Бірақ бұл үлкен мәселе бұл жерде былай, сол жерде көтерілісшілер Жоламанның өзі де, оның қасындағы ерген қасындағы серіктері де түсінеді, бұлар Ресей империясына қарсы тұру, бұлармен ашық соғыс жариялап, ашық соғысу, бұлардың шамасы келмейтінін олар түсінеді. Соған, мысалы, Орынбор архивінде бір құжат кездесті. Сонда дейді, 1826 жылы атақты Байғана батыр деген тұлға болған, көтеріліске белсенді қатысқанның бірі. Сол Байғана батыр, Сүйінқара батырдың ұлы бата айтылмаған, сосын кетеді Дербісәл батырдың ұлы бірнеше белгілі адамдар бастаған 500 қазақтың әскерді 500 жігіт. Қайттан Ресей империясын шабуыл жасауға 500 жігіт қайттан жорыққа шықты дейді. Жоламан батыр жасақтарын жоюға патшалық әкімшілік үш бағытта жасақтар шығарғанмен батырды қолға түсіре алмайды. Орта жүздегі Кенесары көтерілісінің Орынбор өлкесіне ауысуына байланысты жазалаушы күштер кейін қайтуға мәжбір болды. Ресей империясын қатты абыржытқан Жоламан көтерілісі. Себебі осы Жоламан бастаған осы күресті басуға Ресей империясы арнайы осы орыс-француз соғыстарына, орыс-түрік соғыстарына қатысқан тәжірибелі командирлерді алдырған әдейі. Осы жолдан бастан көтерілісті бас үшін 1823 жылы полковник Берг деген арнайы Санкт-Петербургтен алынып, арнайы осы Орынбор губернатор Эссенің өзінің өтінішімен полковник Берг бұл Наполеонмен соғысқа қатысқан, орыс-француз соғысына қатысқан тәжірибелі командир. Осы полковник Бергтің үлкен әскери командасында экспедицияда барлығы, тек қана офицерлерінің өзі барлығы 218 офицер болған, 2432 адамнан тұрған. Мұнда 2500 адамға жақын тұратын мұнда жазылау отрядтары біздің қазақ таласында бұрын шарып көрмеген аса. Екіншіден, 1924 жылы бұл жолы 1500-ға жуық адам шығарылады. Бұны орыс-француз, орыс-түрік соғыстарына қатысқан атаман Назаров басқарады. Бұл жайық қазақ әскерін атаман Назаров. Сонда бірат айтын нәрсе, алғашқы Берг басқарған әскери командының полковник Милорадович деген полковник басқарған бір жасағы 408 адамын тұратын. Сол жасақты 1923 жылы маусым айында Жоламан өз бастаған мың адам осы қазір Шыңғырлау өзен бойында қоршап алып, жан-жағынан от жіберіп, жүргізбей қояды. Кейін ашық шабуылдап 24 қазақ тұтқынға алады. 2 қазақ өлтіреді. Сонда осы Ресей империясын жазалаушы отряды сол жерде 3 күн тұрып, ешқандай алғары қазақ таласына кіре алмай, ілгері қадам баса алмай, сол жерден Орынборға кері қайтады.
Кенесары ханның қолы оңтүстікке қарай бет алғанда, Жоламан батыр бастаған көтерілісшілер тобы ыдырай бастайды. Осыдан барып полковник Берг пен атаман Назаров бастаған жазалау отряды қазақтарға үлкен қайғы қасірет алып келді. Жем өзенінен өтіп көптеген қазақ ауылдарын талқандайды. Жоламан біздің ойымызша сол кезде-ақ жасы 70-тен асқан үлкен кезі, ол сол кезде-ақ түсінген енді Ресеймен сол жерде сол кезде көшпелі қазақ қауымдарының үлкен державаға, анау Наполеонды жеңген державаға қарсы тұруы ол жа әурешілік сияқты. Бұған оның шамалары шын керек жасыратын жоқ. Соған күштерін тең емес екенін бұлар сезді. Осыны жіті түсінген Жоламан Бұқараға қоныс аударады. Себебі патша үкіметі батырдан кешірім сұрауын талап етті. 1840 жылы Қасым Султан Ташкентте өлтірілгеннен кейін Кенесары Хиуаға кетеді. Жасы 70-тен асқан Жоламан Ресей тарапынан кешірім алуға құқығы бола тұра, империяға бағынбай мәңгіге Бұқара жерінде қалуды жөн көреді. 1840 жылдары Жоламан Тіленшілді Кенесары көтерілісінен бөлшектеніп, яғни алып Ресей империясына қарсы күресудің мүмкін еместігіне көз жеткізгеннен кейін біртіндеп қазіргі Бұқар жеріне, Бұқараға қоныс аударған болатын. Архив деректеріне үңілетін болсақ, осы 1848 жылдан кейін Арыстан Жанторинның мәліметтерінде Жоламан Тіленшілі осыдан әлдеқашан жыл бұрын қайтыс болып кетті деген мәліметтер бар. Яғни бұған шамалай отырып, осы 1846-47 жылдар деп тоқталуға болады өмірден өткен кезең. Жалпы зираты да со Бұқар жерінде қалып отыр. Міне 19-шы ғасырдағы біздің көтерілістердің ішінде 1800 жылға жуықтаған арасында үзілісте болған осы Жоламан Тіленшілі қазір біздің тарихи оқулықтарда және басқа да нелерде өзінің нақты бағасын алмай жатқан көтерілістердің бірі. Оның қол астындағы қазақ қауымдары жақын туыстары Елек бойындағы өз мекендеріне оралады. Ал Жоламан Тіленшілі 1846 жылдар шамасында Бұқара жерінде дүние салған, жерленген жері белгісіз. Жоламан Тіленшілі бастаған қозғалыс 19-шы ғасырдың бірінші жартысында тек батыс Қазақстандағы ғана емес, бүкіл қазақ даласындағы ең маңызды оқиғалардың бірі. Қазақ тарихында елеулі орын алған бұл күрес отан тарихында әлі күнге дейін өзінің лайықты бағасын алған жоқ. Оның негізгі көсемі Жоламан мен оның жанындағы батырлардың сіңірген еңбектері. Маңызы зерттелген жоқ. Шын мәнінде Жоламан батыр өз атасы Бөкенбай сияқты қазақ тарихындағы ірі тұлғалардың бірі. Әкесі Тіленші батыр туралы оның сырымды қолдап, отаршылдыққа қарсы күрескенінен басқа нақты деректер аз болғандықтан ол да көлеңкеде қалуда.